Сәлеметсіздерме, құрметті әріптестер. Мен Өскемен қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің химия пәнінің мұғалімімін Шаматова Гаухар Жанебековна. Бүгін сіздермен қарастыратын семинарымыздың тақырыбы химиялық реакцияның жылдамдығы және оған әсер ететін факторлар тақырыбы бойынша қалыптастырушы бағалау қалай жүретінін қарастырамыз. Шухан Уәлихановтың «Қалықтың кемеліне келіп, өркендеп өсуі үшін ең алдымен азаттық пен білім қажет» деген екен. Біз тәуелсіз елдің азаматымыз, яғни бізде азаттығымыз бар. Енді осы азаттығымызды сақтай отырып, алға қарай даму үшін білім қажет. Бүгінгі семинарымыздың мақсаты – оқушылардың білім жетістіктерін бағалауда химиялық реакциялардың әр түрлі жылдамдықпен жүретіндігін, реакция жылдамдығына әсер ететін факторларды болжау және олардың әсерін анықтай отырып, бақыланған әсерлерді бөлшектер теориясы тұрғысынан түсіндіру мақсаттарын критериалды бағалаудың бір жолы қалыптастырушы бағалауды зертханалық жұмыста қолдану және өз бетімен критерийлер құрастыру. Семинарымыздың міндеті. Кіріктірілген оқу бағдарламасы бойынша оқушылардың білім жетістіктерін бағалауда химиялық реакцияның жылдамдығы және оған әсер ететін факторлар тақырыбын оқытуда қалыптастырушы бағалауды зертханалық жұмыстарда қолдануды үйрету болып табылады. Бүгінгі семинардан күтілетін нәтижелер. Оқушылардың білім жетістіктерін бағалауда химиялық реакция жылдамдығы және оған әсер ететін факторлар тақырыбын оқытуда критериалды бағалаудың бір жолы қалыптастырушы бағалауды зертханалық жұмыста қолдану ерекшеліктерімен танысады. Енді бүгінгі семинардың жоспарымен танысып алайық. Алдымен қалыптастырушы бағалауға біраз тоқталайық, сонан кейін қалыптастырушы бағалаудың құрылымымен танысайық, ары қарай қалыптастырушы бағалауды зертханалық жұмыстарда қолдану үшін нақты мысалдар келтірейік. Критериалды бағалаудың кіріктірілген моделі, немесе қысқаша КВКМ, бойынша оқушылардың білім жетістіктерін бағалауда Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі қалыптастырушы бағалау қолданылады. Қалыптастырушы бағалау 90 ішінде кездесетін іріктелген оқу мақсаттарына негізделіп жасалады. Бұл мақсаттардың таңдап алыну себебі олар оқушының негізгі қабілеттерімен қатар пәндік білімін жан-жақты көрсетуге мүмкіндік береді. Және де мұғалім оқушының қандай да бір оқу мақсатына қол жеткізгендігін немесе талпынып жатқанын бағалай алады. Қалыптастырушы бағалау кіріктірілген білім бағдарламасына сәйкес сабақ беру мен оқытудағы мұғалімдердің жүргізетін ағымдағы бағалауы. Қалыптастырушы бағалау сонымен қатар оқушылардың білім алу кезеңінде білім деңгейлерінің қай жерде екенін анықтап, оның оқуда жоғарғы деңгейге көтеруіне көмегі тиеді. Оқушыға оқу үрдісін дұрыс бағытқа қоюына және уақытын тиімді пайдалануға септігін тигізеді. Енді қалыптастырушы бағалаудың құрылымымен танысайық. Қалыптастырушы бағалау үнемі жүргізіледі. Мұғалім оқушылардың қабілеттері немесе дағдыларының шыңдалғанын бақылауға бірнеше сабағын ғана арнай алады. Көп ретте бір сабақтың өзі де жеткілікті. Сондықтан 7,
деген шешім оқушы оқу мақсатын толық дәрежеде игере алды дегенді білдірмейді. Өйткені бұл жағдайда жетті деген шешім оқушы берілген уақыт шегінде нақты сынып 90 немесе пән бойынша игерілген білімнен жақсы нәтиже көрсетті дегенді меңзейді. Оқу мақсатына жетті деген шешімді қабылдау үшін жетістік критерийлері қолданылады. Енді біз сіздермен осы жетістік критерийлеріне тоқталайық. Сонымен жетістік критерийлері мұғалімге не береді екен? Ол мұғалімге оқыту мақсатына жеткен және қол жеткізуге талпынып жатқан оқушыларды нақты анықтауға мүмкіндік береді. Бұл жетістік критерийлері мұғалімдерге кәсіби пайымдауын пайдалана отырып, шешім қабылдау үшін септігін тигізеді. Енді сіздермен химия пәнінен критериалды бағалаудың кіріктірілген моделіндегі негізгі дағдыларға тоқталайық. Әрине, ол негізгі оқылатын пәннің мазмұнын білу, негізгі түсінік, ұғымдар мен түсініктерді түсіну, білу, және осы білімді қолдана алу, сонымен қатар сын тұрғысынан ойлау және зерттеу дағдылары, сонымен қатар коммуникация және рефлексия дағдылары қарастырылады. Енді оқушының біліктік дағдылары қандай бағытта дамитынын тоқталайық. Алдымен оқушы ақпаратты, алынған ақпаратты өңдейді. Онан кейін сол ақпаратты өңдеу барысында оқушының бойында сын тұрғысынан ойлау дағдысы қалыптасады. Әрине, химия пәні ол тек қана теориялық қана білмемес, сонымен қатар жаңағы практикалық немесе зертханалық жұмыстар. Осы зертханалық жұмысты немесе практикалық жұмысты орындау барысында зерттеу дағдысы, яғни проблеманы шешу дағдысы дамиды. Кез келген зертханалық жұмысты жұппен жасағанда оқушының бойында ынтымақтастықта жұмыс істеу дағдысы да дамиды. Сонымен қатар креативтілік көзқарасы. Әрине, практикалық немесе зертханалық жұмыстарды жасау барысында оқушының бойында практикалық дағдылары дамиды. Ең негізгісі, осы зертханалық және практикалық жұмыстарды жасау барысында оқушы өздігінен білім алу дағдысы оқушының бойында жақсы қалыптасады. Енді сіздермен біз осы зертханалық жұмыстарды бағалауға тоқталайық. Қалыптастырушы бағалауды негізінен теориялық тест немесе тапсырмаларды ауызша сұрауда қолданумен қатар зертханалық жұмыстарда да қолдануға болады. Мысалы, химиялық реакцияның жылдамдығы және оған әсер ететін факторлар тақырыбын оқытуда зертханалық жұмысты қалыптастырушы бағалау жүйесі бойынша сіздермен бағалап көрелік. Химиялық реакцияның жылдамдығы және оған әсер ететін факторларды жасаған кезде алдымен оқушылар мен зертханада қауіпсіздік техникалық ережені сақтауды еске түсіруіміз керек. Яғни, бір химиялық реакциялардың баяу жүретіні, екінші бір химиялық реакциялардың лезде жүретінін еске түсіру барысында бірнеше суреттерді немесе видео материалдарды көрсетуге болады. Және оқушыларға мынандай тапсырма беруге болады. Химиялық реакцияның жылдамдығына қандай факторлар әсер етуі мүмкін деген тапсырманы бере отырып, бұл тапсырманы жұпта алдымен, сонан соң оны топта талқылауды ұсыныңыз. Сол кезде оқушылар топта талқылай отырып, реакция жылдамдығына әсер ететін бірнеше факторларды анықтауы мүмкін. Яғни, реакцияның жылдамдығына әсер ететін негізгі факторлар ол жанасу бетінің ауданы, яғни әрекеттесуші заттардың жанасу бетінің ауданы, температура, концентрация,
қысым, заттың табиғаты және катализаторлар. Енді мына кестеден сіздер оқу бөліміне сілтеме. Бұл жаңағы химиялық реакциялардың жылдамдығы деп аталатын оқу бөлімі. Осындағы қарастырып отырған мақсатымыз оқу мақсаты. Бұл 8-ші сыныптың 2-ші 90-дағы С бөлімшесіндегі жылдамдыққа әсер ететін факторлар оқу мақсаты. Бағалауға арналған ұсыныс. Қандай ұсыныс болуы мүмкін? Бұл жерде оқушылардан химия реакцияның жылдамдығының артуына не әсер ететінін жұп пен талқылауларын сұраңыз. Олар факторларды қарастырып болған соң, оқушылардан өз бетімен қорытындыларын жазуларын сұраңыз. Бұл кезде оқушыларға жаңағы топта жұмыс істей отырып, немесе жұпта жұмыс істей отырып, ақ тақтаны беруге болады. Және осы мақсатты жету үшін жетістік критерийлер қандай болу керек? Егер төменде жетістік критерий орындаса, оқушы оқу мақсатына жетеді. Яғни, реакция жылдамдығына әсер ететін кем дегенде 2-3 факторды анықтайды. Оның концентрацияның артуы, температураның жоғарылауы, реагент мөлшемдерінің кішіреуі, яғни мәр-мәр ұнтағының мөлшемін кішірету тағы басқа. Бұл кезде оқушылардың бойында қандай дағдылар дамуы мүмкін? Оқушылар сыни ойлай алуы мүмкін. Келесі сіздермен бірге қарастыратын жанасу бетінің ауданын зерттеу. Бұл нөмір бірінші зертханалық тәжірибеміз. Ол кезде зертханалық тәжірибенің негізгі барысы оқушыларға жекедей беріледі. Біздің мысалымызда кальций карбонаты, бұған жаңағы зертханада бар кез келген қатты күйдегі карбонат кесегі немесе ұнтағын пайдалануға болады. Және сұйытылған тұз қышқылы арасындағы реакция жылдамдығын зерттеу. Бірінші, бордың немесе мәрмәрдің кішкентай кесегін алып, сынауыққа салуымыз керек. Сынауыққа 2-3 мл-дей сұйытылған тұз қышқылы ерітіндісін құйып, уақытты белгілеу қажет. Бұл кезде реакцияның жүру белгісіне көңіл аударуды ескерту керек. Келесі, алдыңғы тәжірибедегідей, бордың кішкентай кесегін алып, оны жаңағы ұсақтап, ұнтақтап алып, оны сынауыққа салуымыз керек. Сынауыққа ұнтақталған бор кесегі, бордың ұнтағы бар сынауыққа 2-3 мл сұйытылған тұз қышқылы ерітіндісін құйып, тағы да уақытты белгілеуіміз қажет. Бұл жерде реакцияның жүру белгісіне көңіл аударту. Және келесі, химиялық реакцияның жылдамдығына бөлшектердің өлшемінің әсерін көрсететін график немесе диаграмма X және Y үстеріне салуды ұсыныңыз. Осы жаңағы зертханалық тәжірибенің барысын оқушыларға таратып беріңіз. Химиялық реакциялардың жылдамдық және оған әсер ететін факторлар бөліміндегі зертханалық жұмысты бағалауға тоқталайық. Әрине, бұл жерде оқу бөлімі көрсетіледі. Сол оқу бөліміндегі негізгі мақсат реакция жылдамдығына реагенттердің жанасу бетінің ауданының әсері, бағалауға арналған ұсыныс. Оқушыларда тәжірибе жүргізу үшін әр түрлі мөлшердегі мәр-мәр кесегімен және ұнтағымен сұйытылған тұз қышқылының болуына көз жеткізіңіз. Оқушылардан реакцияның жүру белгісін сұраңыз. Газ бөлінгенін, яғни оның қандай газ екенін және оны қалай сынап көруге болатынын сұраңыз. Себебі бұл 8-ші класстың оқушылары 7-ші класта жаңағы көмір қышқылы газының алынуы және оны сынап көру тәжірибе жүзінде көрген. Келесі кезекте әр түрлі екі график немесе диаграмма тұрғызуды сұраңыз. Біріншісі, мәр-мәр кесегін сұйытылған тұз қышқылымен әрекеттестіргендегісі. Келесі де мәр-мәр ұнтағын сұйытылған тұз қышқылымен тәжірибе жүргізуді сұраңыз. Оқушылармен қайсы ось Y өсі, ал қайсы ось Y
X өсі болатынан, бұл реакцияны жүргізу тәсіліне тәуелді болады. Осыны сұрай отырып, оқушыларға сызықтар мен қиғаштар туралы естеріне түсіріңіз. Графиктерді сызып болғаннан кейін, оқушылардан бөлшектердің мөлшері реакция жылдамдығына әсер ететіндігі туралы тәжірибелік қорытынды жасауларын сұраңыз. Оқушылар сызғышты, калькуляторларды қаламмен сызғышты пайдалана алады. Олар өз бетімен тыныштықта жұмыс істеу қажет. Бұл кезде оқушылардағы дағдылар алған теориялық білімдерін іс жүзінде қолдана алу дағдысы қалыптасады. Енді осы оқу мақсатына жетудің жетістік критерийлеріне тоқталайық. Егер оқушы зертханалық жұмыс барысында қауіпсіздік техникалық ережені дұрыс сақтай алса, келесі, бордың немесе мәрмәрдің кесегімен ұнтақталған түйіршіктері мен сұйытылған тұз қышқылын әрекеттесуін қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан түсіндіре алса, келесі кезекте, қандай газ бөлінгенін және оны қалай сынап көруге болатынын білсе, соңғысы, химиялық реакция жылдамдығына бөлшектер өлшемінің әсерін көрсететін график немесе диаграмманы дұрыс сала алса. Міне, осы жетістік критерийлері арқылы оқушының оқу мақсатына жеткенін немесе талпынып жатқанын бағалап көруге болады. Келесі суреттен сіздер көріп отырған, бұл зертханалық жұмысты бастамас бұрын оқушылармен алдымен зертханалық жұмыста не істеуіміз керек екен, яғни оның мазмұнымен танысамыз, оны жеке оқушы танысып болғаннан кейін алдымен қатар отырған екі оқушы не істеу керектігін жұпта талқылайды. Сонан кейін барып, сол талқылағандарын келесі кезекте топта талқылайды, яғни бір-бірі рет-ретімен айтып береді. Келесі кезекте топта талқылап алғаннан кейін ғана барып, жаңағы зертханалық жұмысты жасауға кіріседі. Бұл, біріншіден, оқушылар жаңағы зертханалық жұмысты жасау бірден жасап кетпейді, және не істеп жатқанын, нәтижесі қалай болатынын болжай алады, және өз бетіменен сол жұмысты дұрыс орындап шығуына көмегі тиеді. Осы кезде олармен мынандай сұрақты талқылауға болады. Не себептен затты ұнтақтағанда реакция жылдамдайды? Яғни оны қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан заттың немесе реагенттің жанасу бетінің ауданының реакция жылдамдығына әсерін түсіндіру керек. Бұны оқушылар алдыменен топта талқылап алады, сонан кейін барып әрбір топтан бір оқушыдан сұрауға да болады. Яғни ол кезде оқушылар затты ұнтақтағанда оның жанасу беті ұлғаяды да мөлшері кішірейеді, әрекеттесетін бөлшектер саны көбейеді. Неғұрлым бөлшектер мөлшері кішірейген сайын олардың арасындағы соқтығысу саны артып, реакция жылдамдай түседі деген қорытындыға келеді. Осы тәжірибені жасап болғаннан кейін оқушыларға енді химиялық реакция жылдамдығына бөлшектер өлшемінің әсерін көрсететін график немесе диаграмма сыздырыңыз. Сол кезде олар жаңағы екі түрлі қаламмен екі түрлі диаграмма сызады. Мұндағы көк қаламмен сызылған диаграмма ол ұнтақталған мәрмәрдің немесе бордың кесегінің сұйытылған қышқылмен әрекеттесуі, ал астындағы қызыл қаламмен жүргізілген сызық ол жаңағы кесек мәрмәр немесе бормен жүргізілген сұйытылған қышқылмен әрекеттескендегі диаграмма екенін көрсетіп айтып береді. Келесі кезекте сіздерге зертханалық жұмыстарды ресімдеу үлгісі ұсынылып отыр. Мұндағы зертханалық жұмыстың нөмірі көрсетіледі, және оның тақырыбы жазылады, сонан соң барып жұмыстың мақсаты. Яғни оқушы жұмыстың мақсатын
бүгінгі сабақта өзіне қандай мақсат қойды, соны жазады. Келесі көңіл аударатын нәрсе, ол болжам, немесе гипотезаны жазалу керек. Гипотеза, болжам, егер мен деп басталады. Мысалы, жаңағы біз сіздермен қарастырған реакцияның жылдамдығына, әрекеттесуші заттардың жанасу бетінің ауданында, егер мен бордың немесе әктәстің ұсақталған немесе кесегімен сұйытылған тұзқышқылының арасындағы реакцияда дұрыс жүргізе алсам, онда деп өзінің сөзін аяқтайды. Келесі құрал жабдықтар. Химиялық реактивтер, қажетті құрал жабдықтар көрсетіледі. Келесі жұмыстың барысы. Жұмыстың барысы жаңағы алдыңғы тапсырмада көрілген тапсырма түрінде беріледі. Яғни, онда бірінші кезекте не істеуіміз керек, екінші кезекте не істеу керек, және үшінші кезекте не істеу керектігі көрсетіледі. Келесі көңіл қоятын нәрсе – мәліметтер мен нәтижелерді орындау. Яғни, мәліметтер мен нәтижелер бөлімінде өз бетімен жұмыс істеу керек. Зертханалық жұмысты оқушы жасады. Енді сол зертханалық жұмыс барысындағы өзінің бақылауларын сипаттай алуы керек. Алынған мәліметтерді кесте ретінде толтыру. Сосын алынған мәліметтерді өңдеу керек. Өңделгеннен кейін барып қана графиктердің көмегімен жаңағы диаграмма түрінде нақты сызып көрсету керек. Сол графиктерді диаграмманы сызғаннан кейін оған талдау жүргізіледі. Яғни, интерпретация жасалынады. Нәтижелері түсіндіріледі, неліктен жаңа қисығымыз бұлай кесегімен қандай бағытта жүрді, қандай жылдамдықта жүрді, неге жаңа сағымен сондай шабытта жүрді деген сияқты нәтижелерді өз бетімен түсіндіру керек. Берілген жұмыстың нәтижесі мен қолданылуын сипаттайды, сонан кейін бағалау қорытынды жасалады. Міне осындай зертханалық жұмыстарды рәсімдеп дұрыс рәсімдей алса, онда ол жаңағы алдыңғы уақыттарда баланың практикалық жұмыстарды жасаған кезде өз бетімен рәсімдей алуына үлкен көмегі тиеді. Енді осындағы жаңағы 5-ші бөліміне тоқталғымыз келіп тұр. Себебі мәліметтер және нәтиже. Өз бетімен жұмыс істеу керек. Ол кезде ол нәтижелерді сипаттау үшін көмірқышқыл газы бөлінгенін, оны қалай сынап көруге болатынын, яғни әк суы ерітіндісінің лайлануы туралы сипаттайды. Сосын алынған мәліметтерді кестеге толтыру керек. Яғни бордың кесегі мен тұзқышқылы ерітіндісі арасында қанша уақыт аралығында жүрді, бордың ұнтағы мен тұзқышқылы ерітіндісі арасында қанша уақыт аралығында реакция жүрді. Осы мәліметтерді кестеге толтырғаннан кейін барып, егер ол минутқа созылып кетсе, онда секундқа айналдыруымыз керек. Сонан кейін барып қана жаңағы график немесе диаграмма түрінде көрсете алады. Сіздердің алдарыңызға ұсынып отырған зертханалық жұмысты рәсімдеу. Бұл оқушының жұмысы. Оқушының жұмысында жұмыстың мақсаты, болжам жазылған құрал жабдықтар, жұмыстың барысы ретретімен жазылып келді де, енді осы жұмыстың барысында мен мында жерге жаңағы оқушының ойы аяқталмай қалды, соны жасыл қаламмен былай деп жазып қойдым. Қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан түсіндіру керек. Бұны жаңағы бүйтіп жазып қойған себебім, оқушы жаңағы осы зертханалық жұмысты қайтарып бергеннен кейін, тексеріп қайтарып бергеннен кейін, осы бойынша ойланып, қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан түсіндіріп, өз ойын аяқтап жаза алады. Келесі сіздермен қарастыратын бұл екінші зертханалық жұмыс реакцияның жылдамдығына концентрацияның әсерін зерттеу. Жұмыстың барысы берілген. Электронды таразыға 0,5 грамм мөлшерінде ас содасын шүрет өлшеп алады. Зертханалық жұмысқа қажетті тұз қышқылы ерітіндісін төмендегі кесте бойынша дайындап алуымыз керек. Әрбір сынауықтағы дайындап алынған қышқыл ерітіндісіне өлшеп алынған ас содасын кезек-кезекпен салыңыз. Әрбір сынауыққа ас содасын салғаннан кейін уақытты белгілеп, газ бөліну құбылысын бақылау қажет. Ол газ бөлініп басталғаннан аяқталғанға дейін
уақытты белгілеп тосуымыз керек. Яғни, сіздердің алдарыңызға нөмір бірінші, екінші және үшінші сынауқтар берілген. Әр бір сынауққа, жаңағы бірінші сынауққа 3 мл күкірт қышқылы немесе тұз қышқылы, екінші сынауққа 5 мл күкірт қышқылы, үшінші сынауққа 6 мл күкірт қышқылы. Енді бірінші сынауққа 3 мл күкірт қышқылы және 3 мл суды қостық. Екінші сынауққа 5 мл күкірт қышқылы және 1 мл су. Үшінші сынауққа тек қана күкірт қышқылы құйылды, су құйылмады. Енді осы 3 сынауықты жеке-жеке алып, оның әр қайсына 0,10 грамдай ас содасын салдық. Келесі осы жүргізген зертханалық жұмыстарды бағалау. Оқыту бөліміне, яғни химиялық реакцияның жылдамдығы, мақсат реакцияның жылдамдығына концентрацияның әсері, бағалауға арналған ұсыныс, оқушыларда тәжірибе жүргізу үшін қажетті құралдар жин және ас содасы мен сұйытылған күкірт қышқылының болуына көз жеткізіңіз. Бұл жерде сіздің қолыңызда күкірт қышқылы болса күкірт қышқылы, тұз қышқылы болса тұз қышқылын алуға болады. Оқушылардан әр түрлі 3 график немесе диаграмма сызуды сұраңыз. Біріншісі, концентрациясы 0,5 малярлық, екіншісі сынауықта 0,8 малярлық және 1 малярлық тұз қышқылы мен ас содасының әрекеттестіргендегі газ бөліну жылдамдығын график түрінде көрсете алу. Оқушылармен қайсы X өсі, қайсы Y өсі болатынын және бұл реакцияның жүру тәсіліне тәуелді болады, сұрастырыңыз. Графиктерді сызып болғаннан кейін концентрацияның реакция жылдамдығына әсері туралы тәжірибелік қорытынды жасауды өтініңіз. Оқушылар сызғышты, қалам мен калькуляторды пайдалана алады және де олар өз бетімен тыныштықта отырып жұмыс істеулері қажет. Осы айталған мақсатқа жету үшін қандай критерийлер ұсынасыз? Бұл зертханалық жұмыс барысында қауіпсіздік техникалық ережені сақтай алса, кестеге алынған мәліметтерді дұрыс толтыруы қажет. Яғни, 3 сынауықтағы реакцияның жылдамдығын секундамермен өлшеп, қайсы сынауықта реакция ерте бітті, қайсында орташа және қайсында тез аяқталғанын көре алады. Химиялық реакция жылдамдығына әртүрлі концентрациялы тұз немесе күкірт қышқылы ерітіндісінің әсерін көрсететін график диаграмма дұрыс сала алса. Жаңағы сияқты бұл тапсырманында алдымен топта, сонан соң жұпта талқылайды. Оқушылар әрбір зертханалық және практикалық жұмыстарды орындамас бұрын оқу мақсаттары мен жетістік критерийлері, болжамы, жұмыстың барысын және өзгерістер мен бақылауларын жұпта, сонан соң топта талқылап алғаны дұрыс. Себебі әркім өз бетімен жұмыс жасап кететін болса, онда мұғалімнің бақылауында да бақылау ішінде қиындау туғызады және оқушылар жаңағы басын оқып, аяғын дұрыс оқи алмай, дұрыс түсінбегендіктен зертханалық немесе практикалық жұмыстары дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Енді осы тәжірибеден кейін қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан концентрацияның реакция жылдамдығына әсерін түсіндіру үшін мынандай қалыптастырушы бағалау беруге де болады. Яғни тапсырма, қалдырып кеткен сөздерді орнына қойып, сөйлемді аяқта. Бұл сөйлемді оқу барысында оқушылар өздерінің жаңағы жасаған тәжірибелерінен қорытындылай отырып, топта талқылап, жұпта талқылағаннан кейін барып, олар бірден жаңағы мынандай қалыптастырушы бағалауды жақсы орындаулары керек. Яғни, концентрация артқан сайын реакцияның жылдамдығы да артады. Концентрация артқан сайын бөлшектердің саны артады және бөлшектердің соқтығысуы тездейді. Неғұрлым бөлшектер саны артқан сайын, олардың арасындағы соқтығысулардың саны да артып, реакция жылдамдығы арта түседі деген қорытындыны жазады.
Келесі сіздер көріп отырғандай, бұл реакцияның жылдамдығына, концентрацияның өзгерісінің реакция жылдамдығына әсерін көрсететін диаграммалар, немесе графиктер. Бұл жерде біз екеу беріп отырмыз. Үшінші, жаңағы неше концентрациялы, қанша концентрациялы еркінде берілді, соған байланысты өздері сонша сызбаны сызып көрсетуі қажет. Келесі сіздермен қарастыратынымыз химиялық реакцияның жылдамдығына температураның әсерін зерттеу. Бұл нөмір үшінші зертханалық жұмыс. Электронды таразыға 1 грамм мөлшерінде ас содасын 3 рет өлшеп аламыз. Оны 300 миллилитрлық стақанға саламыз. Біріншісіне, бірінші стақанға салқын су, немесе құбыр суын құюға болады. Немесе оған бар болса, жаңағы судың үстіне мұз салып қойыңыз. Екіншісіне жылы су құюға болады, яғни салқын су мен ыстық суды араластырып жылы суды. Үшіншісіне ыстық су құюға болады. Бұл қайнап тұрған су емес, ыстық. Осы әрбір стақандағы судың температурасын термометрмен өлшеп алыңыз. Келесі бір бос сынауыққа ас содасының өлшенген ұнтағын салып, оны салқын, жылы және ыстық су бар ыдыстарға кезек-кезек батырып, 1 минуттай ұстап тұру қажет. Бұл жердегі мақсат сынауық, жаңағы салқын, жылы және ыстық судың температурасын қабылдау керек. Сөйтіп, температураның уақытқа тәуелділік графигін тұрғызуға болады. Бұл жердегі оқыту бөлімі химиялық реакциялардың жылдамдығы деген бөлім. Ондағы мақсат химиялық реакцияның жылдамдығына температура өзгерісінің әсерін анықтау. Бағалауға арналған ұсыныс. Оқушыларда тәжірибе жүргізу үшін қажетті құралдар және электронды таразы, ас содасының, суық, жылы, ыстық судың және термометрдің болуына көз жеткізіңіз. Оқушылардан әртүрлі 3 график суды өтініңіз. Яғни, суық судағы, жылы судағы және ыстық судағы өзгерісін график түрінде көрсетулері керек. Оқушылармен қайсысы X өсі, қайсысы Y өсі болатын сұраңыз. Графиктерді сызып болғаннан кейін температураның реакция жылдамдығына әсер ететіндігі туралы тәжірибелік қорытынды жасауларын сұраңыз. Оқушылар сызғыш қалам калькуляторды пайдалана отырып, өз беттерімен тыныштықта жұмыс жасаулары қажет. Енді осы мақсатқа жетудің жетістік критерийлері қандай? Әрине, зертханалық жұмыстардың кез келгенін жасағанда да оқушы қауіпсіздік техникалық ережені сақтай алу керек. Температураның жоғарылауы реакцияның жалпы жылдамдығына әсерін және бөлшектер деңгейіндегі әсер етуді білсе, өз білімін жұпта талқылайды, мұғалімнің сұрақтарына жауап береді, немесе белгіленген сызбалар бойынша көрсетеді. Келесі тапсырма. Қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан температураның реакция жылдамдығына әсерін түсіндіру. Бұндай қалыптастырушылар бірден зертханалық жұмысты жасағаннан кейін берілсе, оқушының жаңағы алған білімін бір жағынан бекітуге, екінші жағынан жаңағы жақсы түсініне көмегі тиеді деп ойлаймын. Яғни оқушы осы қалыптастырушы бағалауды немесе жаңағы осы біраз тапсырманы орындау барысында бүгінгі сабаққа өзінің алға қойған мақсаттарына жеткенін білдіре алады. Температура артқан сайын реакция жылдамдығы артады. Оның себебі температура артқан сайын бөлшектердің қозғалуы жылдамдайды. Неғұрлым температура жоғары болса немесе артқан сайын олардың арасындағы бөлшектердің соқтығысу саны артады. Соқтығысулар жоғары болса, реакцияның жылдамдығы да артады деген қорытынды жасайды. Келесі сіздердің алдарыңызда зертханалық жұмысты рәсімдеу, оқушының зертханалық жұмысты осы қалай жасағандағы, онда жаңағы қалай рәсімдегені туралы
оқушының жұмысынан үзінді көрсетіліп отыр. Яғни мұнда мұғалімнің жазып қойған ойыңды толық жазу керек деген жаңағы ескертпесі, немесе сөйлемді аяқтауыңыз керек деген ескертпесі берілген. Оқушыға осы зертханалық жұмыс тексеріліп болғаннан кейін қайтарылып берген соң, бала бұны қайта бір қарап, бұның жаңағы ойын аяқтап ары қарай түзетулерді жаза алады. Бұл жаңағы қалыптастырушы бағалаудағы кері байланыстың бір түрі. Соның кейін мынандай жаңағы кесте беріледі, диаграмма сызатын беріледі. Бұл қағазда жаңағы тәжірибені жасағаннан кейін олар өз бетімен осыған диаграмма сызулары керек. Яғни химиялық реакцияның жылдамдығына температураның әсерін көрсететін диаграмманы сыза алады. Келесі сіздермен қарастыратын төртінші зертханалық жұмыс, ол реакцияның жылдамдығына катализаторлардың әсерін зерттеу. Енді ең алдымен жаңағы катализатор деген ұғымға тоқталып, мынандай анықтама берейік. Химиялық реакцияның жылдамдығын арттыратын, бірақ реакция нәтижесінде еш өзгеріссіз шығатын заттарды катализаторлар деп айтамыз. Сынауыққа сутек пероксидінің 2-3 мл құйыңыздар, оған марганец диоксидінің ұнтағын қасықтың 3-2 бөлігіндей алып салыңыздар, және бөлініп жатқан газды тексеру үшін шоқтанған шыраны сынауықтың аузына апарып көріңіздер. Келесі кезекте тиісті химиялық реакция теңдеулерін жазып, қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан катализатордың реакция жылдамдығының әсерін түсіндіріңіздер және диаграммасын сызыңыздар деген тапсырма беріледі. Бұл тапсырманы жаңағы мынандай зертханалық жұмысты бағалау кестесі ретінде көрсетуге болады. Жаңағы оқу бөліміне сілтеме, оқу мақсаты химиялық реакцияның жылдамдығына катализатордың әсерін анықтау болса, енді не істеу керек? Бағалауға арналған ұсыныс қандай? Оқушылардан олардың соңғы 2 сабақта температура, концентрация және бөлшектер өлшемі қандай факторларды қарастырғанын және ол факторлардың қалай жылдамдыққа әсер еткенін сұраңыз. Химиялық реакцияның жылдамдығына катализатордың әсерін график түрінде көрсете алуы және оны қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан түсіндіре алуын қадағалаңыз. Және алдыңғы бөлімдегідей жаңағы графикті сызып X, Y осьтеріне көрсетіп, оның тәжірибелік қорытындысын жасауды сұраңыз. Бұл кезде оқушыларда сыни ойлау, білімді қолдану деген сияқты дағдылар қалыптасады. Егер осы мақсатқа жету үшін қауіпсіздік техникалық ережені сақтай алса, катализатордың реакцияның жалпы жылдамдығына әсерін және бөлшектер деңгейдегі әсер етуді түсінсе, өз білімін жұпта талқыласа, мұғалімнің сұрақтарына жауап берсе және белгіленген сызбалар бойынша оны көрсете алса, сонымен қатар графикті дұрыс сыза алса, онда бұл мақсатқа жетті деп есептейміз. Келесі сіздерден көретіндеріңіз осы бойынша мынандай бір видео көріністі көріңіздер. Соныменен химиялық реакцияның жылдамдығына катализатордың әсері соныменен зерттеп көрейік. Химиялық реакцияның жылдамдығына катализаторға анықтама беріп алайық. Зерттеп көрейік. Катализаторлар дегеніміз химиялық реакцияның жылдамдығын арттыратын, нәтижесінде еш өзгеріссіз шығатын заттарды атаймыз. Енді тәжірибемізді бастайық. Заттарды атаймыз. Ол үшін сынауыққа 2-3 мл сутек пероксидін құйып алайық. Оның үстіне қасықтың 3-2 бөлігінде марганец диоксидін саламыз. Нәтижесінде реакция шабыты жүреді. Реакцияның нәтижесінде бөлініп жатқан газдың қандай газ екенін сіздермен сынап көрейік. Сынауыққа сутек пероксидін құйып алдым. Енді қасықтың 2-3 бөлігінде марганец диоксидін салдым. Реакция шабытты жүріп жатыр. Бөлініп жатқан газды тексеріп жатыр. Шоқтанған шыраны апарайық. Яғни
Реакция нәтижесінде оттегі бөлініп жатқанын көріп тұрсыздар. Оттек газы жануды қолдайтын газ. Сонымен реакциямыз аяқталды. Сутек пероксиді магнез диоксиді катализаторы қатысында оттек газына және суға тұрады. Мұндағы магнез диоксиді катализатор қызметін атқарады. Сонменен жаңағы катализатордың әсерін көрдіңіздер. Енді осының химиялық реакция теңдеулері сіздердің назарларыңызға ұсынып отыр. Тапсырма. Қарапайым бөлшектер теориясы тұрғысынан катализатордың реакция жылдамдығына әсерін түсіндіру. Катализатор қатысында реакция жылдамдығы артады. Оның себебі катализатор бөлшектердің қозғалуын жылдамдатады. Неғұрлым бөлшектер қозғалысы артқан сайын, олардың арасындағы соқтығысу саны артып, реакция жылдамдығы арта түседі деген тапсырманы қалыптастырушы бағалауды оқушылар қорытынды түрінде жасап көрсетіп береді. Жаңағы зертханалық жұмысты орындағаннан кейін оқушыларға мынандай жаңағы дайын күйіндегі қағаз беріледі. Осы қағазға олар өздерінің жасалған тәжірибелерін диаграмма түрінде көрсетеді. Сонымен қорытынды. Химиялық реакцияның жылдамдығына әсер ететін факторларды атаңыз деп тапсырма беруге де болады. Сол кезде оқушылар әрекеттесуші заттардың жанасу бетінің ауданын, концентрацияның, температураның және катализатордың әсерін көргендерін айтады. Ал заттың табиғаты мен қысым ол келесі 9-шы сыныпта қарастырылады. Қарапайым бөлшектер теориясы негізінде осы жаңағы әсер ететін факторларды жеке-жеке түсіндіріп беруі керек. Сонымен қатар бүгінгі семинарымызда осы сабаққа қатысты қолданыстағы негізгі терминдер мен сөздердің қазақ, орыс және ағылшын тіліндегі аудармасы беріліп отыр. Әрине бұл да жаңағы пән арқылы тілді меңгеру, тіл мен пәнді кіріктіре оқытуда көп көмегі тиері сөзсіз. Сонымен сабақта, семинарда қолданған ақпараттарды алу үшін төменде көрсетілген сайтқа кіріп ала аласыздар. Сонымен сабағымыз осымен аяқталды семинарымыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.